Өткен жылдың 30 қарашасында Калифорниядағы OpenAI жасанды интеллект зертханасы GPT-3.5 нейрондық желі тілі үлгісіне негізделген чат-GPT чат-ботын іске қосты. Бұл жаңа ақпаратты жасауға қабілетті генеративті типтегі жасанды интеллект қызмет адам сөзін түсінуге, әңгімелесушімен диалог құруға, қиын сұрақтарға жауап беруге, талқылауға, тіпті дауласуға және орынсыз сұрақтардан бас тартуға қабілетті. Чат-бот іске қосылғаннан кейін 2 ай ішінде 100 миллион белсенді пайдаланушыға жетіп, аудиторияның жылдам өсу бойынша рекорд орнатып, әлемді жаулап алды. Қазірдің өзінде кейбір университеттер, ірі банктер және мемлекеттік органдар чат-GPT көмегімен жасалған мақалаларды шектеуге тырысуда. Олардың ойынша бұл адамдарды шығармашылық қабілеттерінен айырып, жалқаулыққа келеді. Шетелдік IT компаниялар басшыларының 51% 2023 жылдың соңына қарай адамзат чат-GPT көмегімен жасалған алғашқы сәтті кибер шабуылға тап болады деп болжап отыр. Қорқыныш көп, жауап жоқ. Сондықтан да бүгін студиямызға IT маман Ғасыр Құралбайұлын шақырып отырмыз. Сәлеметсіз бе, Ғасыр мырза? Сәлеметсіз. Қош келдіңіз. Жалпы қазіргі таңда әлемде жасанды интеллект революция келді десек те болады. Көптеген адамдар неше түрлі пікір айтып, пікір таластар жасап, адамзатты жалқаулыққа келеді деп жатыр. Тіпті қазіргі таңда әлемнің алдында технологиялық прогресс бойынша жүр деген Tesla компаниясының иесі Илон Масктың өзі де көптеген IT саласындағы мамандармен бірігіп хат жазып, жасанды интеллекттің дамытуын, шығарылуын кейінге шегеру қажет. Яғни адамзатты жалқаулыққа алып келеді деген пікір айтып отыр. Бұған көзқарасыңыз қалай? Иә, бұл хатты оқыдым. Жалпы менің ойымша, бұл яғни Илон Маск бастаған белгі бір алпауыт компаниялардың иелері бұл технологиялық революциядан сәл қалып кетті. Себебі бұны чат-GPT-дің иесі, мысалы формалды түрде иесі Microsoft компаниясына алайық, ол инвестиция жасады, $10 миллиард. Яғни бұлар екі есе қадым алда жүр. Сондықтан да бұлар сәл тежейік деген ұсыным жасады. Ал мен сол Гейтстің несін оқыдым, сайтында өзі жасады, болашақ осы жасанды интеллекттің болашағы жайлы. Кез келген технологиялық революция кезінен жаңа мамандықтар пайда болады. Мысалы алып қарайтын болсақ, адамзат баласы егін шаруашылығында қолмен жүрді, одан кейін жануарларды пайдаланды. Яғни адамзат уже жануарларды игере бастады. Одан бөлек трактор пайда бастады. Адамдар егін шаруашылығында адамдар сәл азайып, трактор зауытына көптеп адамдар рөлі арта бастады. Енді искусственный интеллект, жасанды интеллект пайда болады. Енді көптеген мамандықтар басқа жаққа ауысады. Яғни қазір жасанды интеллектте промпт деген нәрсе бар. Яғни сіз жасанды интеллектке белгі бір тапсырма бересіздер. Сонда ғана ол сізге өзінің ойын немесе белгі бір идеясын шығарып береді. Дәл осылай мен қолымда мынау тұр. Бұл кітап. Қазақша кітапша десек те болады. Яғни мен осыған тест жасап көрдім. Мен бұған мынандай тапсырма бердім. Қазақ тілінде мифологиялық ертегі шығарып бер. Жаңадан бірнеше бөлім болсын дедім. Маған осы орайда Ғасыр мырза, сөзіңізді бөлсем кешірім сұраймын. Мынандай сұрақ туындайды. Мен әлеуметтік желідегі қолданушылардың көбісінің пікірін оқысам, чат-GPT қазақ тілінде әлі толықтай жетілмеген, сондықтан да көп қателіктер жібереді. Қазақ тілінде пайдалану мүмкін емес деп жатыр. Сіз кітапты түпнұсқа қазақ тілінде жаздыңыз ба, әлде дұрыс айтасыз. Ағылшын тілінде жазып аудардыңыз ба? Дұрыс айтасыз. Ең бірінші маған ағылшын тілінде шығарып берді. Жезтырнақ пен Қарабай атты кейіпкер атын таңдапты. Мен оны Google Translate'пен аударып бердім, бірақ ағылшын нұсқасы толықтай жасанды интеллект көмегімен жасалған. Мына суретті де көріп отырсаңыздар, тек жасанды интеллекттің көмегімен салынған. Бұл сурет жасауға арналған бөлек. Midjourney программасымен жасадық. Бұл да жасанды интеллект қазіргі мифологиялық бойынша жезтырнақты ұзақ ойланды. Себебі басқа елдерде жезтырнақ деген аз жоқ. И сондықтан да мен көп промптқа сөздер жаздым. Тырнағы үлкен болу керек, темір болу керек. Адам сәл қорқынышты болу керек секілді, сонда кейіпкерді мына салып шығарып берді. Түсінікті. Ал енді болашақта біздің сонда жазушыларымыз керек болмай қала ма? Сіздің осы айтып отырған пікіріңізге қарасақ. Менің ойымша, жасанды интеллект осы шығармашылық жөнінен сәл кем болады. Себебі шығармашылық кезде, мысалы, Микеланджелоның суретін алайық, Мона Лиза суретін алайық. Қазір мықты деген суретші оның копиясын жасап бере алады. Жасап береді. Біз оны шығармашылыққа жатқызамыз ба? Шығармашылыққа жатқызбаймыз бірақ. Енді копиясын жасады. Оны да бағалаймыз, бірақ керемет шеберсің, сен де художник деп айтуға болады. Бірақ дәл сол секілді шығармашылыққа келген кезде жасанды интеллект сәл тежеледі деп ойлаймын. Себебі бұл жасанды интеллект қалай ол? Ол бірнеше мыңдаған ақпаратты өзіне сақтайды и содан ғана шығарады.
ол басқа фантазиядан алмайды. Ол адамның, яғни жинап берген ақпаратының нәтижесінде пәленбай биг датаны алып өңдейді, соны қосып сізге бір бөлігін шығарады. Ал адамзаттың фантазиясы ұшан кең ғой. Сондықтан ойлаймын, именно осы шығармашылыққа келген кезде жасанды интеллект адамзаттан бір саты төмен тұрады деп ойлаймын. Түсінікті. Ал қазіргі таңда мынау алпауыт IT компаниялардың басшыларының жасанды интеллекттің дамытуын тежеу керек деген пікірге қалай қарайсыз? Ол тоқтата тұру керек па шынымен? Мына үлкен кибер шабуылды осы жасанды интеллекттің арқасында адамзатқа жолын ойластырып беру мүмкін деп жатыр. Жалпы Канадада, мысалы Италияда да мемлекеттік деңгейінде көтеріліп жатыр ол мәселе. Бұл бір жағынан этикаға, яғни сол Еуропаның немесе Канаданың заңына қайшылық келеді. Себебі неде? Себебі Еуропада мысалы құқық деген бар, жеке құпиялық деген бар, ақпарат құқығы деген секілді, ол заңға қайшы келеді. Яғни сіз біреудің авторлық құқығын бұзып жатсыз. Жасанды интеллект мүмкін біреудің авторлық еңбектерін алып сізге қайтып өңдеп беріп жатыр да. Сол секілді бұл ретте заңнама әлі толық жетілмеген, сондықтан да бұған заңды түрде қарсы шығып жатыр. Канадада да сондай. Менің ойымша жасанды интеллект дамыған сайын заңнамалар оған қуып жете алмайды. Әр ретте осы заңды реттеп отыру керек, осыған орай этика болады. Мысалы, этикаға келейік, мысалы жасанды интеллектте этика деген бар. Мысалы, өзіміз білеміз Тесла, Тесла автокөлігі автоматты жүреді. Мысалы, белгілі бір авария ситуация кеп қалатын болса, мына жерде мысалы қара нәсілді адам тұр, мына жерде азиат кісі тұр. Алға жүрге жоқ, қайсын соғуы мүмкін? Осы жерде этика мәселесі келеді. Болмаса қарт кісі тұр, болмаса нәресте тұр. Жасанды интеллект кімді бірінші соғады? Ол жерде ол адам сияқты эмоционалды тұрғыдан ойланып, шешім қабылдай алмайды. Шешім қабылдай алмайды, этика тұрғысынан қайсын соға алады. Басқа мүмкіндігі жоқ. Сол секілді осы жерде көбінесе этикалық тұрғыдан жасанды интеллект сәл қалып келе жатыр деп ойлаймын. Түсінікті. Жаңа өзіңіз сөзіңізде де айтып өттіңіз, Тесла автокөлігі шынымен де ол пилотсыз басқару жүйесінде де осы жасанды интеллектті қолданып отыр. Бірақ та шынымен өзінің компаниясы осы технологияны дамыту бойынша бір қадам артта қалып келе жатқаннан кейін өзгенің дамытқан қаламаған шығар, осы түсінуім бойынша. Мен түсінгенім сол, себебі Microsoft'ың иесі Билл Гейтс соны қадап айтты. Себебі Билл Гейтстің өзіміз білеміз, интернеттен, яғни графикалық түрге Windows шығарып берді. Ең бірінші компьютеризация келгізген осы Билл Гейтс деп айтсақ та қателеспейміз. Одан кейін мына жасанды интеллектке ең бірінші алғаш үлес қосқан, алғашқы инвестиция жасаған осы Билл Гейтс болып табылады. Сондықтан да басқа алпауыт компаниялар қазір Google-да қорқып отыр, Facebook-та, Amazon-да ілесе алмай қалды. Google-да шығарды, бірақ халықтың бәрі чат GPT-ге кетіп қалған сосын, қазір сіз өзіңіз айтқанда 100 миллион адам қолданып жатыр. Рекордты көрсеткіш. Бұл тенденцияға әлі ілесе алмай жатыр. Яғни бизнесіне кері әсер етіп жатыр олардың. Бизнес тұрғыда кері әсер етіп жатыр. Ал енді мынау жалпы мемлекеттік деңгейде бізде IT салаға қолдау көрсетіліп жатыр, көрсетілмей жатқан жоқ. Жақында ғана осы осы аптаның ішінде тіпті Түркістанда IT мектеп ашылды. Біздің жастарымызда болашақта осындай бір революциялық технологияны ойлап табатын деңгейге жету мүмкіндігіміз қаншалықты бар? Жалпы Қазақстанда жасанды интеллектке көп ұсыныстар, яғни көп қаржыландыру бөліп жатыр. Соның бірі Назарбаев университетінде жасанды интеллект арқылы адамның дыбысынан қай тілде сөйлегенін анықтауға болады. Яғни қай түркі тілінде. Яғни сіз түркше сөйлесеңіз, сіз түркше сөйлеп отырсыз дейсіз, өзбекше сөйлеп отырсыз, сіз өзбекше сөйлеп отырсыз деген секілді. Соны автоматты түрде анықтап береді. Бұл қазір Назарбаев университетін пайдаланып жатыр. Болашақта адамдар көп ақпаратты өңдеген сайын, дауысты өңдейді ғой, жинайды. Болашақта бір компания 10 колл-центр отырғызғанша, адам отырғанша бір ботты қойып қоя салған дұрыс та, мысалы. Болашақ тенденция қай жақ кетіп. Ал енді осыдан басқа бір сұрақ туындайды. Сонда біздің адамдарымыз көбісі жұмыссыз қала ма? Бұл бағанада айтып өткенде бір технология революция болғандықтан адамзатқа басқа жұмыстар пайда болады. Бағана айттым ғой, мынаны мен промпт арқылы жасадым. Егер бұны мен білмейтін болсам, маған бұндай шығармайтын еді. Бұдан да мықты қылып шығаруға болады, егер бұны жетік меңгерсек. Яғни промптты игеру керек. Адамзат мүмкін, мысалы, сіз stories контент істеген кезде мықты кілттік сөздер бересіздер. Осы графикалық өңдеу кезінде мықты сөздер бересіздер. Демек, бұл жасанды интеллектті үйретуші жаттықтырушылар
көптеп пайда болуы мүмкін. көптеп пайда Яғни болады, бір саланы қатты меңгерген, терең зерттеген адамдар бізде көбеюі мүмкін. Мәселен, кезінде SMM, жаңағы маркетинг, осы маркетолог, жарнама мамандары бізде 100 жыл бұрын болған жоқ қой. Сол сияқты ғасыр өзінің жаңа мамандықтарын туғыза береді демекшісіз ғой. Жалпы ақпаратыңызға көп-көп рахмет сұхбат үшін. Біздің көрермендерге де пайдалы болды деген ойдамын. Ал біз хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз.